Ашып өткеріңіз олсын. Рахмет. Сәлем, сәлем, достар. Қайырлы кеш, қайырлы кеш болсын баршаларыңызға. Я, Бека Түркістан, Түркістанның жігіті болам. Түркістаннан арнайы сіздерге келіп тұрмын. Түркістаннан сіздерге дұға алып кел. Дұға деп қой. Сәлем алып келдім. Баршаларыңызға қайырлы кеш, сәлем. Түркістаннан құрал келген жоқ. Сіздерге керемет сыйлығым бар. Біздің шоу деп аталатын керемет жобаға да сыйлығым бар. Негізі нағыз сыйлық, мына екі қолдан жасалған сыйлық. Сондықтан да Түркістаннан мына екі қолдан жасалған сыйлық бата. Қолдарыңыз жайыңыздар. Сабақтарың жақсы оқыңдар, айналайындар. Бәрі бірден бізді осылай ойлайды. Бата, ау мен демейдер, бата беріп кетеді деп ойлайды мені. Өткен Түркістаннан келгем. Стереотип сол деп ойлайды. Бізде Түркістанда барлығы иманды, рухани, барлығы сондай. Кейде біреулер айтып жатады, сендердің үйлеріңде андай күмбез бар ма, купол? Сендер анда Эйрвиктің орнына, анау освежитель воздуханың орнына әдіраспан қолданасыңдар ма дейді. Сосын көбісі айтып жатады, сендерде түнгі клуб жоқ, Түркістанда тек таңғы клуб па дейді. Білмеймін, түсінбеймін. Сосын мен айтамын, амал жоқ. Я, біз сондаймыз, сондай қаламыз. Бізде тіпті қыздардың бетіне қарасаң, онымен бірден жүруің керек уже. Егер қолынан ұстадың ба, болды үйленесің. Егер де оны көшеде құшақтап қалдың ба, статья уже. 5 жыл мен 15 минуттың аралығында кешірім сұрап үлгеруің керек. Осылай деп жатам. Бірақ ол ондай емес. Түркістан қаласын білесіздер, дамып өркендеп жатыр. Барлығы ескі қала, ескі стереотипке ойлайды. Жоқ. Біз ескі емес, жаңарып келе жатырмыз. Жаңа қаламыз. Әдемі-әдемі зәулім ғимараттар салынып жатыр. Әдемі барлығы. Бірақ ескі ғимараттарды бұзады да, соның орнына жаңадан әдемі ғимарат салынады. Мысалға Рикс қонақ үйі бар бізде. Бұрын сол жерде менің әжем тұрған. Әжемнің үйін бұзып тастады да, сол жерге Рикс салды. Енді әжем қазір сол Рикста ресепшнда жұмыс істеп жатыр. Мен нағашы әжем бар, бұрын аэропорттың орнында тұрған, аэропортты салып болғаннан кейін әжем қазір стюардесса сол жерде. Жалпы Түркістанда әжелер бос емес қазір. Барлық үйі бұзылған әжелердің бір-бір ставкіден жұмыстары бар. Енді болашақ әжелер жайында, қыздар жайында айтқым келіп тұр. Құрметті қыздар, бір статистикалық мәліметтерге сүйенсек, осы Алматы қаласының қыздары ең сұлу қыздар екен ғой. Әрекелдік, әдемі. Және тағы бір статистикалық мәлімет, таза сенгіш, сеніп қала беретін қыздар осы Алматының қыздары екен. Иә, өз өздеріңізге қошемет айтқаныңыздар. Иә, қыздар жайында айтқым келіп тұр. Осы қыздар қыз қылығымен деген қазақта керемет мақал бар. Бірақ сол қылықты асыра сілтеп жіберетін қыздар бар. Мысалға мен көп қыздарды байқаймын анау. Керек емес жерде мягкий знак қосып сөйлейтін қыздар болады. Мүлдем керек емес жерге мягкий знак қосады. Мысалға мен өткенде бір жерде гардеробтың жанында тұрсам, бір топ қыз өтіп кетті, артынан құрбысы жайып отты. А қыздар мен кірткен калки атты деді. Мен кірткен калки атты. Кім түсінді? Мен түк түсінбедім. Карткан Калкетта. Қыздар түсініп отыр, жігіттер түсінбей жатыр да. Мен Индияға Калькутаға бардым осы сөз үшін. Калкетта деген сөзге Калькутаға ешқандай қатысы жоқ. Анамның, қарындасымның, әйелімнің сөйлеп отырғанын көрдім да, ол сөздерді мүлдем түсінбедім. Сөйтсем, қыздар менің курткімді кім алып кетті деген сөз екен анау. Ал қыздардың жауабы құрбыларының. Зал кеттік деді. Біз алып кеттік деген сөз екен. Осы қыздардың осындайына риза болып. Студенттерсіздер, иә? Барлықтарыңыз 11-ші класты бітіріп жатқан кезде армандадыңыздар. Үш қыз отырып алып армандайды. Менің білімім бұл ауылда қалмаймын мен бұл жақта. Менің білімім Алматы немесе Астана. Ену. Білмеймін, Енутта ойланып көремін мен әлі. Мен Назарбаевский университетке түсемін дейді. Ал екінші қыз одан асып түсу керек. А мен зарубеж кетемін, мен Қазақстанда қалмай вообще-то. Үшінші қыз одан да асып түсу керек. Гарвард деп жатырмыз үйдегілермен ақылдасып. Ну, Оксфорд, ладно. Болмай бара жатса, балым жетпей жатса, Кембридж деп өзінше болып отырады. Ұлттық бірыңғай тестілеу аяқталғаннан кейін Құдай берген 58 ұпайын жинап алып, Шәфу деген бір университетке түседі да, жаңағы үш қыз жолығып алып әңгімелері өзгеріп кетеді. Папашкілер ғой, Оксфордта күнде жауын деді. Астана суық, зарубеж не істейсіңдер деді, үйде қалып тұр. Осындай қыздар керемет. Енді мен жаңа басында айттым, құр қол келген жоқпын, сіздерге алып келген керемет-керемет сыйлықтарым бар деп. Енді шынайы сыйлық, қыздарға арнай алып келген сыйлығын табыстайын. Кешіңіздер. Ах, я, кешіңіздер міне. Сіздерге алып келген сыйлық, міне, 5 саусақ. Қыздар, 5 саусақ. Әр саусақтың өзінің керемет символикасы бар. Қыздар, өмірлеріңіз мынауыски болсыншы. Қыздар, қошемет ұрайық. Мына саусақ. Жігіттеріңізге ананы пер, ананы пер, ананы алғым кеп тұр деген кезде,
алып беретіндей болсын. Іштің әпермеген ау деймес, шапалықты жаман қатып тұрып отырсыз. Және одан кейін саусақ нау. Біз саусақ не керегі бар, осы? Бір түрлі саусақ осы жай ұятсыз. Нан, не деп көрсетем? Мына саусақ, мына саусақ. Мына саусақты көрсететін қыздар ешқашан жауларың болмасын. Аха. Так, саусақтар таусылып баратыр. Мынау саусақ одан кейін нау. Не білдіреді? Замуж деп, молодец. Я обручальник жүзік тағылатын осы саусақтарыңызға тағылсын, Құдай қаласа. Аха. Және ең кішкентай саусақ әрине бұл не? Ешкім жоқ кезде үйде жүрген кезде мұрындарыңызды шығып жүресіздер. Рахмет, Бекат Түркестан арнайы біздің шоу үшін.